Халықтың қалауымен әкімдік тізгінді ұстаған азаматтың тұрғындардан сұранары бар. 5 ай бұрын Қазығұрт ауданына қарасты Сарапқана ауылдық округіне әкім болған Қуандық Таласұлы елді мекенді көркейту негізінде көктемгі тал көшет отырғызу ісін нақты жоспарлармен қолға алған. Алайда бейберекет тасталатын қоқыстың жырмен күресу үйреншікті әдетке айналған дейді. Бұл ретте әкім түсірілім барысында ауыл азаматтарына өз өтінішін жеткізді. Негізінен Сарапқана ауылдық округіне 6 елді мекен қарасты. Әкімнің айтуынша ауылдардың бір шамасында инфрақұрылым мәселесі шешім тапқан, алайда бұл тұрғындардың өмір сүруіне қолайлы жағдай жасалды деген сөз емес. Бүгінгі таңда Бақабұлақ ауылындағы азаматтардың өтінішін орындау бір жылдың көлемінде жоспарланған дейді. Инфрақұрылым бізде қазір Бақабұлақ елді мекені сол жерге қазіргі таңда биылғы жылы газ тарту жұмысы басталды. Қалған ауылдық елді мекендерде газ, суы, жарықтары бәрі бар. Енді сол елді мекенді биыл өтпелі кезеңге келесі жылға жоспарлап отыр. Қызметке келген сәттен бастап әуелі кәсіпкерлер мен елді мекенді көркейту ісін қолға алған Қуандық Таласұлы қазіргі таңда тұрмыстық қалдықтарды үйден әкету қызметін назарға алғанын атап өтті. Үйден тұрмыстық қалдықтар дейді ғой. Ол бойынша жаңағы қазір жеке кәсіпкерге сенімгерлік басқарумен берілген осы ауылдық округті қазір ол әр аптаның бейсенбі жұма күндері әр үйді жаңа әр көшені аралап жаңа қоқыстарын апарып полигонға апарып жұмысын өзі тиісті деңгейде атқаруда. Ал енді көгалдандыру болатын болса, көгалдандыру бойынша ол биыл жылы жаңа айтып өттім, жаңа 1,5 мыңнан көп, оның ішінде жаңағы можжевельник дейді анау шыршалар, бір 700-дей шырша отырғызылған мемлекеттен бізде де, және кәсіпкерлер берді, соның қазіргі таңда соны суғару, сондай жұмыстарды жүргізудеміз қазір. Округтегі тұрғындардың негізгі мәселесі жер кезегінде тұрған азаматтар, яғни кезекте тұрғандарға берілетін жер телімдері нақтыланған, алайда инфрақұрылым жүйесін тартуға әзірге қаржы қолбайлау болып тұр. Дегенмен де ауылдағы ағайынның арыз-шағым өтініштерін 24 сағат демалыссыз тыңдаймыз дейді жаңа әкім. Тұрғындармен енді өзім осы ауылда тұрғаннан кейін, ол енді 24 сағат қазір дамыған заман, сотовый телефон дейді, өзіңіз білесіз. Кез келген уақытта қоңырау шалады, кел десе барамын, өздері келетін болса есік ашық, мен мына күні қабылдаймын или мына күні деген менде жоқ. Былай айтқанда маған демалыс жоқ, суббота күнде, жексенбі күнде мен әйтеуір қолдан келгенше тырысуға шешім табуға тырысамыз. Мақсат Тоқсонбай, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.